Қайрымдылық қадырлес. Аманат партиясы жаңа оқу жылы қарсаңында баланы мектепке дайындайық акциясын бастады. Аясында еліміздегі 45 мыңнан аса балаға қолдау көрсетуді жоспарлап отыр. Партияның Алматы облыстық филиалы игі іс басталған бірнеше күн ішінде өңірдегі 400-ден аса оқушыны мектепке арналған керек жарағымен қамтыды. Филиал төрағасының айтуынша оған 18 миллионнан аса қаражат жұмсалған. Ал алдағы уақытта әлеуметтік жағдайы төмен тағы 600-ге жуық балаға көмектесу жоспарланып отыр. Қайырымдылық акциясына партиядан сайланған облыстық және аудандық мәслихат депутаттары мен кәсіпкерлер барынша атсалысып жатыр, дейді Қуат Байғожаев. Айта кетейік, аталмыш шара «Бақытты отбасы» жобасы аясында дәстүрлі түрде жылда өткізіледі. Биылғы жылы біз өзімізге 1000 баланы осы мектепке дайындайық акциясымен жұмыс жасап жатырмыз. Бүгінгі күнге дейін 410 баланы, сол 18 миллион 150 мыңға жаңағы дайындадық. Талғар ауданындағы азаматымыз 250 балаға 15 миллионға еңбекші Қазақ ауданындағы азаматтарға осындай көмегін көрсетті. Тура сол сияқты әрбір депутаттарымыз шама шарқысына қарап отырып қазір көмек көрсетіп атыр.